Баршаңызға қайырлы күн, каналыма қош келдіңіздер. Сіздермен бірге Алтынай. Бүгін сіздермен өте дәмді әрі қытырлақ болып шығатын сочникидің рецептісімен бөлісейін деп отырмын. Міндетті түрде видеоны өткізбей, соңына дейін қарап, каналыма тіркеліп, жанындағы қоңырау белгісін басып қойыңыздар. Алдымен ыдысқа ұнды салып аламыз және оның үстіне 1 жұмыртқаны, жарты шай қасық тұзды және 3 шай қасық қантты саламыз және қамырының дәмі жақсы болу үшін ванилин және 2 шай қасық дрожжды және 100 грамм майды, 250 грамм жылы сүтті құйып, жақсылап венчиктің көмегімен бірінші араластырып, артынан қолымызбен жұмсақ етіп қамыр илеп алатын боламыз. Қамырды жылы жерге орналастырып, ашығанша күтетін боламыз. Ал салмасына 600 грамм творогтың үстіне 4 шай қасық құмшекер, жарты шай қасық тұз, 1 жұмыртқа, 100 грамм манна каша және лимон сыртын осылай үккіштен өткіздім және 150 грамм мейізді қостым. Барлығын жақсылап блендерден өткізіп алдым. Ішіндегі начинкасын дайындаймын дегенше қамырымызды ашыды. Барлығын осылай түсіріп алып, қолымыздың көмегімен бірнеше бөліктерге бөліп шығатын боламыз. Дәл осы рецептімен жасайтын болсаңыздар, сіздердің де сочникиларыңыз өте керемет болып шығатын болады. Осылай қамырды бірнеше бөлікке бөлгеннен кейін оқтаудың көмегімен орташа көлемде етіп жайып аламыз және ортасына осылай начинкасын саласыздар да, тек осылай бір ғана бүктейсіздер. Ешқандай да шет-шетін жапсырмаңыздар. Барлығын осылай кезек-кезегімен, рет-ретімен жайып және ортасына салмасын салып дайындап алатын боламыз. Рецептілер ұнап жатса, каналға міндетті түрде тіркеліп, лайк басып, комментарий қалдыра кетіңіздер. Барлық сочникиді дайын болғаннан кейін осылай табаның үстіне орналастырамыз және бетіне 1 жұмыртқаның сарысы мен 50 грамм сүтті араластырып жағып шығасыздар. Және осылай вилканың көмегімен бетін әрлесеңіздер болады және бетіне аздаған құмшекерді сеуіп 180 градуста 20 минутқа қойып пісіріп аламыз. Сочникилар дайын болды. Барлықтарыңызға ас болсын.